Бәріңе сәлем достар, сендермен бүгін Әлімжан. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Біз кеше мафия жасаған болатынбыз. Кім біледі, ішіндегі бүкіл факел алып тастағанбыз. Бірақ мен факел сияқты істеп тастадым ол жақта. Ал біз бүгін видеоның қай бөлімі? Меніңше 6-шы бөлім сияқты. Ал біз видеоға кеттік. Достар, міне мен мынандай істегім келген аяққа. Бүйтіп мына шетін әйнекпен бүйтіп жауып, оның төбесін жауып, сосын ол сумен қосқан кезде сумен бүйтіп кететіндей. Қасына жақта бірақ пішене екен, пшеница екен, пішене деппін ғой. Ал кеттік, мына жақтағыны қосайық. Ал су кетті. Енді өшкен жоқ па не? Енді өшкен. Так, мына жақта қалып қалады екен, өйткені мына жақта блок емес. Түсінбедім, немене? Не соғышты ғой? Енді өшті. Мына шетінен ештеңе болмайды, бүйтіп баспасаңыз қолыңызбен. Мына жаққа қанша түсті? Міне жинап алайықшы. Жиналды. Ана жаққа түсіп кеткен жоқ па? Мына сөйтіп аламыз ба, не істейміз? Қосайық. Енді не қылып істемей қалды? Так, мынаны жөндесек. Мына жақ қосылып кетті, не болып кетті мына вообще? Қолмен ала салайыншы өзімше. Так, мына жаққа тым жоқ воронкада. Так, енді достар, біз бүгінгі видеода не істейміз? Атыне кеше біз мастер-классты салған болатынбыз. Соны қалай жұмыс істейтінін жұмыс істемей жатыр, білмеймін неғып екенін. Жұмыс істеу қажет еді, или ол жақта суды не істемей ма? Ал біз не істейік қазір? Мастер-классының қазір үстіне мінетін боламыз, мына ағашпен. Ал біз видеоға кеттік. Достар, міне мен қазір мына жақтан факелмен мынандай алып шыққам. Бұндайды аттан сындырып әкелген, кім біледі. Енді ананың төбесінде зомбилар бар ма жоқ қой, соны көруге кеттім. Так, бүйтіп міне салайықшы. Тез тез міне. Қазір өліп қалмау қажет, достар. Біздің каналымызда 61 подписчик болды. Давайте, достар, тез тез 100 мыңға жеткізіп тастайық. 100 мың деппін ғой, 100 подписчикқа жеткізіп тастайық. Өте аз қалды 100 подписчикқа. Так, мына қояйық. Ана ағаш бар екен ғой. Шошып кеттім ғой. Қайтадан түсем ба деп. Так, мына бүйтейік. Мына ішінде зомби спавн ете ма вообще? Соны көрейікші. Спавн етпейтін сияқты. Жазу достар, комментке жазып кетіңіздерші. Мына жаққа су құя ма или құймай ма? Соны түсінбей жатырмын мен әлі. Ұмытып қалдым уже. Осы жағынан құйық. Мына екі ақ суды алып шығыппын мен тек. Қайтып қой, қайда кетіп қалды ма? Е-май, су құйдым ғой, қайда кетті? Тупой. Мына жақта зомбилар неғып спавн етпей жатыр? Достар, комментке жазуды ұмытып кетпеңіздер. Мынандайдан спавн етпейді деп. Білмеймін, спавн етпей жатқан или бұған су жетіспей жатыр ма? Мен қатты көп құйып қойыппын. Жоқ, қайтадан не істейік, төбесіне мінейік. Айбай, түсіп қалмайықшы. Алып аламыз. Болды. Жоқ, біткен жоқ. Немене, бітпейтін су ма? Аяғына кетіп қалайыншы. Достар, біз ананың төбесіне мінген соң видеоны қосатын боламыз. Лифтқа, достар, лифт. Бүйтіп сумен көтерілеміз ғой, лифтпен. Так, міне енді қалдық. Айбай, не ма не? Бітпейтін су ма? Ай, не тұқмайды. Ана төбесін мінген соң видео қосатын боламыз. Лифтпен қайта мініп келе жатырмыз, достар, мініп келе жатырмыз, мініп келе жатырмыз. Давайте, достар, мен осы каналыма 100 подписчик жинап тастайық. Ол 100 подписчик жиналса, 1000 подписчикті жинап тастайық. Сосын мен не істеймін? Так, не не бітпейтін, бітпейтін су ма или көп су құйып тастадым ба? Қайтадан. Ё-моё, бітпейтін. Тоқта, ана шет жағындағысын алайықшы. Бітпейді сонда да. Или мен мынаны тоқты күшті жасап қойдым ба? Чё за, түсінбедім мынаны. Ай, жоқ, түсіп кетпе, түсіп кетпе, түсіп кетпе. Түсіп кетпе қажет, достар, бізге. Бүйту қажет те. Бүйтіп қалу қажет қой. Е, не істейміз, достар, мына жағын? Су аға ма әлі? Әлі ағады су. Не істесек болады мына жаққа? Мынасын түсірсек, вот қажет емес. Сумен ағып түседі. Или достар, менің ойыма бір бөлек келді. Так, бүйтсек, достар, қас көксем. Достар, бұл комментке жазып өте салыңыздаршы. Қалай не істейтінін. Ойбай, кетемін. Шошып кеттім ғой мына скелеттен. Ә, скелет осылай біз мына скелетті өлтіріп болған соң видео қосатын боламыз. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Бүгінгі видеода онша қызық нәрселер болған да жоқ. Я білем, айбай, кетіп қалған. Бүгінгі видеода қызық нәрсе болған жоқ. Қайта-қайта қашып кеткен не? Түсші, түсші. Ей, айбай, не сынып қапты ғой мен. Қайда анау, қайда? Кел, мынаны өлтіріп тастаймыз да, сосын біздің видеомыз аяқталды, достар. Айбай, қалай қылып өлтіріп тастайды? Так, мынаны тезірек өлтіріп тастайық. Қайда? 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 Түсті ма? Түскен жоқ. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Біздің ана видеода кім біледі? Мына балконға мен мынаны отырғызып кеткем. Мына итімді кеттік. Қас келеді, телепорт жасап келе салады бізге аса төсегінің жанына. Мына жаққа келеді қыз. Так. Қайда? Қайда анау? Ой, сен түсе алмай жатсың ба? Ол да сияқты болшы. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды.